жылдамдық, ептілік және төзімділікті талап ететін спорт түрі академиялық қайықта еске кесу, олимпиадалық тізімге енген. Академиялық қайықта еске кесуден республикалық сынақ Шымкентте кеңес одағы кезінен бері өтпеген. Бұл бөлімшенің өзі былтыр ғана ашылды. Ал Қазақстан Кубогы үшін таласың Шымкентте өтуі біздің облыс үшін жаңа серпіліс беретініне бапкерлер сенімді. Қазақстан облысымызда Совет одағында уақытындарында осы академический гребле үлкен дәрежеге жеткен спорт. Қазіргі уақытта біздің оңтүстік Қазақстан облысымызда осы спорт екінші жылақ өзінің жұмысына еректеп жатыр. Қазіргі уақытта біздің өзіміз ойлаймыз, Құдай қаласа осы спорттың дәрежесі осы олимпиадаға жететін спортшылар болады ғой деп соған үміт қойып жатырмыз. Спорттың бұл түрі Қазақстанның барлық облыстарына дами қоймаған. Қайықтары тым қымбат тұрады. Оның үстіне спортшының өзі де бойы ұзын, епті болуы тиіс. Жұптық сынақтарда командаласының әр қимылын түсінуі, сезінуі қажет. Өйтпесе ауыр әрі ұзын қайықты орнынан жылжыту мүмкін емес. Наша команда Южно-Казахстанской области, она молодая, но мы возлагаем на них большую надежду. У нас очень хороший подрастает резерв. Аделина Гарифулина қайығын дайындап жарысқа сақадай сай. Алайда бұл республикалық сынақтан жүлде күтпейді. Тәжірибесі аздау. Вода наша, воздух наш, как бы намного легче будет, потому что к воде уже более привыкший и к климату тоже самое. Ал теміртаулық құраманың спортшылары академиялық қайықта еске кесуден көшбасшылар. Бұл жылы да олар шеберлік танытты. Қарағанды облысының жеті спортшысы алтыннан алқа тақты. Также хотел бы отметить чимкентских спортсменов, молодые ребята, хорошие лица, как бы видно, что уже год они как бы уже тренируются, видно результат, хорошо готовятся. Но они для вас не соперники. Ну, пока что да, пока что да. Шымкендіктер де осал еместігін байқатты. Жұптық сынақта оңтүстіктің қоржынына ел тарихында алғаш рет алтын медаль салып, Александр Афанасьев пен Бизанғыр Затышаев чемпион атанды. Теперь Азия. Выиграть Азию. Также первое. В этом же составе, в этом же экипаже. Нәтижесінде шымкендіктер өз алаңында өткен алғашқы республикалық сынақта командалық есепте үшінші орыннан көрінді. Ал қарағандылықтар көш бастаса, екінші орынды Астана командасы жеңіп алды.